Көлік иелерінің назарына мемлекеттік кірістер басқармасы 2022 жыл мерзіміне автокөлік құралдарына салық төлеу мерзімі 1 сәуірде аяқталғанын хабарлайды. 2023 жылдың 26 мамырынан бастап жеке сот орындаушылар қарыздарды өндіру бойынша жұмысты бастады. Бүгінде 4998 салық төлеуші бойынша автокөлік құралдарына салық қарыздары барлығы 241 миллион 358 мың теңгені құрап отыр. Басқарма мен полиция мен департаменті және жеке сот орындаушылары бірігіп жеке тұлғалардан қарызды өтеу бойынша рейдтік шаралар жүргізілуде. 2023 жылдың 1 қазанынан бастап 111 көлік құралдарына 5 миллион 442 мың 100 теңген салық тәркіленді. Бүгінгі күнде 2 көлік құралы 1 миллион 164 мың 800 теңге айыппұл тұрағында тұр.